Атлант аспанында оқыстан пайда болған Уран планетасын ажал жұлдызы деп атаған жергілікті тұрғындардың әбден үрейішті. Қазір халық елдің амандығы үшін жаппай құлшылық етуге кіріскен. Тіпті қорқынышын жасыра алмаған полиция мен үкімет басшылары қала берді. Өнеркәсіптік компаниялардың жетекшілері де құдайына сыйынған қауымның қатарынан табылды. Ал жексенбіден бастап астрологтардың кеңесі бойынша Уран тоқты жұлдызына ену үшін сыйынатын болады. Әрбір 84 жыл сайын пайда болатын бұл құбылысты жұлдызшылар тосыннан төнген қатерге балап отыр. Тайлықтардың ойынша бұл көрініс жер бетіндегі тұрақтылықты шайқалтуы мүмкін. Мұз ғаламшары саналатын Уранның жойқын қуатының елге кері әсер етуі ықтимал. Соңғы рет бұл құбылыс 1932 жылы байқалыпты. Сол кездері мемлекет ауыр сынақты бастан өткерген екен. Автордың жазуынша елге билік еткеніне 150 жылдан асқан чакри монархиясы сол кездегі көтеріліске қауқар көрсете алмады. Ақырында құзырет азайып, әскери және азаматтық үкіметті мойындауға мәжбүр болып, тіпті жартылай демократиялық конституцияны да қабылдап жіберді. Осы оқиғалардан кейін билік басында әупірімдеп қалған патша әулетінің ендігі қорқынышы түсінікті жайт. Егер Уранның әлі 7 жыл бойы көзге көрінетінін ескерсек, бұл әбігердің ұзаққа созылатын түрі бар. Оңтүстік Африканың ұлттық паркінде жаңа күзетшілер пайда болды. South Africa интернет ресурсының жазуынша, бұл жауапты іс кәдімгі араларға жүктеліп отыр екен. Крюгер бағы құрлықтағы ең көне қорықтардың бірі саналады. Ал жуырда мұнда флораны қорғау бағдарламасы жасақталған болатын. Мұндағы мақсат марулы өсімдігін сақтап қалу болып отыр. Жүздеген жылдар бойы өңір тұрғындарының басты тағамы саналатын марулы жемісінен тәтті шырындар мен май жасалады. Бұл тағам түрлері жергілікті халықтың басты азығы. Бірақ шырыны балтатыған өсімдіктің тәтті екендігін пілдер де біліп алыпты. Жануарлар жемісі пісіп жетілген ағашқа жан баласын жолатпайтын болған. Олар үшін жеміс пен ағаштың жапырағы да қорек. Енді аралар осы өсімдіктерді меншіктеп алған пілдерге қарсы тұрмақ. Бұл үшін ботаниктер мен этномологтардың ұсынысымен ара омарталарын марулы ағаштарына жақын орналастыру ұсынылды. Араның шаққанынан қатты қорқатын пілдер қанша алып болса да бұл жәндіктердің ызыңын да жаратпайды екен. Ғалымдардың бұл ұсынысын қуана қабылдаған жергілікті тұрғындар енді балдан ауыз теуге асығып жүр. Пингвиндер де достыққа бекем. Independent басылымының жазуынша, оңтүстік Американы мекендеген Диндим есімді пингвин өзін ажалдан аман алып қалған досын ұмытқан емес. 2011 жылы Жуан Перейра де Соуза есімді азамат Рио-де-Жанейро жағалауының бірінде өлім аузында жатқан пингвинді құтқарып қалыпты. Жігіт әлсіреген жануардың денесін мұнайдан тазалап, Диндим деп атапты. Сол кезден бері пингвин өзінің құтқарушысын ұмытқан емес. Тіпті жыл сайын 5000 шақырым жерде қонысын тастап, адам досына қонаққа келуді әдетке айналдырған. Досының қасында 11 ай бойы қонақ болады екен. Биылда осы әдетінен жаңылмады. Барлығы 20 мың шақырымды артқа тастап, сүйікті досымен қауышты. Мен пингвиндерді өзімнің балаларым секілді жақсы көремін. Олар да мұнымды сезеді. Өйткені Диндим өзіне менен басқа ешкімді жақындатпайды. Тіземе бас қойған ол өзін жуындырып, қолыма алсам да қарсылық көрсеткен емес, дейді Перейра. Мен үшін бұл бұрын-соңды болмаған қызық жағдай. Өйткені жануар Перейраны өзінің отбасы мүшесінің бірі, яғни өзі секілді пингвин деп санайтын сынды. Ол Жуанды көрген кезде құйрығын итше бұлғап, қуана шиқылдайды, дейді биолог Паула Кражевски. Ал Тибетте тұңғыш рет батыстық үлгідегі фастфуд ашылды. KFC мейрамханалар желісі тез тамақтану үрдісін осы өңірде алғаш енгізбек ниетте. Бұл туралы Синьхуа агенттігі хабарлайды. Дәмхана Тибет автономды ауданының әкімшілік орталығы саналатын Лхастағы Шенли Шидай сауда орталығында орналасқан. Тибетте фастфуд брендтерінің алуан түрі кездеседі. Осыған қарап жергілікті тұрғындардың қуырылған балапан мен гамбургерлерге қызығушылығы зор екенін байқауға болады. Сауда орталығының өкілінің сөзінше, мейрамхана шетелдік туристерді де қамтитын болады. Айта кетелік, KFC-дің алғашқы дәмханасы Қытай жерінде осыдан 29 жыл бұрын ашылған еді. Қазіргі күні Қытай Халық Республикасындағы 1000-нан астам шаһарда шамамен 5000-ға жуық тез тамақтану орны жұмыс істейді. Ал Тибет 1951 жылдан бері Қытайдың қол астында. Әрі өңір тұрғындарының шетелге шығып жаһан жаңалықтарын білуге жағдайы да жоқ.